Кеш жарык, бүгүн басты жаңалыктарыбыздан көрөтүндөрүңүз. Елімізде бағалы металдардың заңсыз тасымалына шектеу қойылмақ. Ел үкіметі осы саладағы көлеңкелі нарықты жою үшін қандай шараларға бармақ? Осы туралы сәлден соң. Бүгін Ташкентте 10 елдің сыртқы істер министрі жиналып, Орталық Азиядағы елдердің логистикалық жобаларын талқылады. Экономикалық ынтымақтастық ұйымына мүше елдер өз экономикалық потенциалын толық пайдалана алмай отыр. Оған не себеп екенін мен Маржан Жұмабай айтып беремін. Шатырлар ұшып, қабырғалар қирады. Жамбылда жойқын желден әбден зардап шеккен шаруалар бас көтерді. Қираған қора қопсын енді кім қалпына келтіреді? Биліктен қандай да бір қолдау бола ма? Мен Нұрлан Асқар, алдағы ақпараттар легінде мәселенің мән-жайын айтамын. Біз кеше міне жерде қаңғып, іздерде жатты, сол жерде табалдық міне. Тырнағы жұлдып кетті. Қарағанды облысы Есенгелді ауылында мектептің автономды қазандығы жарылып, бір адам зардап шекті. Ашынған жұрттың жанайқайымен мен Айман Сағатай танысып қайттым. 19:00 басты жаңалықтар.